Облыстық әкімдік қабырғасында табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының алқа отырысы өтті. Жасыл желекке бай өңірде атқарар шаруа да ауқымды. Жауапты іспен сала өкілдері күн түн демей айналысып жатыр. Бұл жайлы мінберге шыққан басқарма басшысы Бейбіт Исманов баян етті. Басқармасының қарамағында 12 орман шаруашылығы мекемесі және Красногор жануарлар дүниесі қорғау жөніндегі бір шаруашылығы бар. Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің мемлекеттік орман қоры жерлерінің жалпы ауданы 549 мың гектардан құрайды. 2021-2022 жылдар облыс бойынша орман орналастыру жұмыстары жүргізілді. Орман орналастыру жауапты әрі ауқымды жұмыс. Мемлекет басшысы 2 миллиард ағаш отырғызу жөнінде тапсырма бергені мәлім. Осы тапсырманы орындау аясында былтыр өңірде 6,9 миллион көшет егілді. Жоспар ауқымды. Сала өкілдерінің күшімен 5 жыл ішінде Аққайыңдар өлкесіндегі 20 мың гектар жерде 100 миллион түп жасыл желек пайда болмақ. Бұл байлықты көздің қарашығындай сақтау тағы бір міндет. От басты жау. Өткен жылы аймақта 34 орман өрті тіркеліпті. За нарушение правил пожарной безопасности привлечено к административной ответственности 49 нарушителей, на которых наложены штрафы на сумму 1 миллион тенге. Алқа отырысына облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиев төрағалық етті. Ол жауапты сала өкілдеріне оттың залалын айта келе, өзекті мәселені ұдайы бақылауда ұстауды тапсырды. Саладағы тағы бір проблема ауаның адам кесірінен ластануы. Қанша айтылғанымен қоғамның қоршаған ортаға деген мәдениеті қалыптасар емес. Тасталған қоқыс, кәсіпорындардан таралған қалдықтар бұл ластануға себепші факторлардың бір бөлігі ғана. 2022 жылы өңірде 59 тексеріс жұмысын жүргіздік. Атқарылған жұмыстың нәтижесінде 138 бұзушылық анықталды. Оның 82-сі өрескел статусына ие. Тіркелген заң бұзушылықтар бойынша 40 миллион теңгеге тарта айыппұл салынды. Бүгінгі таңда аталған сома толық көлемде өндірілді. Азамат Бектасовқа да тапсырма жүктелді. Өңірдің бас экологына Сәтжан Абылалиев заңсыз қоқыс үйінділерін уақытында жоюды және қалдықтарды сұрыптау ісін оң жолға қоюды тапсырды. Жиында Соколов орман шаруашылығының директоры Назар Қапаров та сөз алды. Оны аудандағы кадр тапшылығы мәселе алаңдатады. Айтуынша, қазір салаға жастар аса қызыға қоймай. Оның бірнеше себебі бар. Біріншісі, ауылды жерлерде қызметтік тұрғын үйдің жоқтығы. Сол күрделі отыр, соларды тұру үшін және жаңағы мөлшері кішкене азайып тұр. Сондықтан сол кадр мәселесі кішкене бізде қиындап тұр. Негізі сол. Кадр жетіспеушілігі тұрғын үйдің жағдайына байланысты ол әсер етпеу керек. Оны біз шешуімізге тырысуымыз керек. Райондарда бар ғой, потенциал бар, табуға болады. Районның өзінде емес, даже сельск Басқарма басшысы Бейбіт Исманов мәселені дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы шешуді ұсынды. Алайда бұл жобаға қаузалған салаға қатысты мамандықтар кіргізілмепті. Жергілікті билік алдағы уақытта түйткілмен бейінді министрлікке жүгінбекші. Байболат Бектемірұлы, Вадим Ударисов, МТРК.